Педагог грекше тәрбиеші, дәріс беру және тәрбие жұмысымен айналысатын тұлға. Педагогтың мұндай іс-әрекетінің объектісі ол оқытатын және тәрбиелейтін адам болып табылады. Сондықтан оның іс-әрекетін өнер деп таңдай отырып оқыту және тәрбиелеу ісінде жоғары нәтижелерге жету үшін педагогикалық қызмет мұғалімнен жан-жақты білімді, табанды, еңбектің талап ететін деген мағынада түсінген жөн. Педагог тек ұстаз, оқытушы немесе белгілі пән мұғалімі ғана емес. Ол оқу, тәрбие жұмыстарын ұйымдастырушы, басшы, білім беру саласында мемлекеттік тұлға. Педагогикаға даралық, тұлға, білім беру, тәрбие, дамыту, оқыту, өзін-өзі тәрбиелеу, әлеумет тану, қалыптастыру, педагогикалық іс-әрекет, оқу іс-әрекеті, педагогикалық өзара қатынас, педагогикалық жүйе, білім беру процесі, педагогикалық процеске жатады. Педагогика бұл адамзат ғылымының ең ежелгі және қоғам дамуының ажырамас саласы болып табылады. Себебі педагогикалық білім ұғымы ұрпақты білімге дайындау немесе тәрбиелеумен байланысты адам әрекетінің ерекше аймағына кіреді. Педагогика барлық ғылымдар сияқты философия ғылымы аясында қарастырылды. Ежелгі грек философтарда Гераклит, Демокрит, Фалс, Сократ, Аристотель, Платон тағы басқа ғылымдарының педагогикаға қосқан үлесі зор. Педагогика деген ұғым көне грек тілінде шыққан, яғни термині пайс балалар және эгейн баланы басқару, тәрбиелеу, жетектеу, бағу ұғымдарынан шыққан. Яғни балаларды ертіп жүру, баланы жетектеп мектепке апаруы деген сөз. Адам өмір бойы тәрбиеленеді және қайта тәрбиеленеді. Педагогика бала жайындағы ғылым, олай болса ол ұрпақ тәрбиесі жайындағы ілім. Адам баласының ұрпағы үнемі жаңарып, өзгеріп отырғандықтан педагогика ілімі де үнемі өзгеріп отырады. Қазіргі кезде тәрбиенің ықпал жасау аясы кеңейе түсуде. Сондықтан педагогика бала тәрбиесі жайындағы ғылым деп шек қоюға болмайды. Педагогиканың ғылыми таным саласы тәрбие. Педагогика қоғамдық өмірдегі тәрбиенің мәні мен рөлін анықтайды. Педагогика жалпы адам тәрбиесі жайындағы ғылым, ал тәрбие жастарды әлеуметтік өмірге және еңбекке даярлап, оларға қоғамдық тарихи тәжірибені үйрету процесі. Жас ұрпақ тәрбиесі қай заманда болмасын, уақыт сөресінен түскен емес. Бір баланы адам етіп өсіргенше бір шаһар апат болады дейді шығыс даналығы. Ал жеке тұлғаның адамгершілігін қалыптастыру үшін қыруар уақыт пен тер төгетін үлкен жауапкершілік қажет. Халық мұғалімі жас ұрпақтың рухани дүниесінің мүсіншісі. Ол өзінің ең қымбаттысы, ең құндысы саналатын балаларға өзінің үмітін артып, болашағын сеніп тапсыратын қоғамның сенімді өкілі. Мұның өзі қоғамның үздіксіз дамуынан ғылым мен техниканың өркендеп туындап отыр. Ахмет Байтұрсынов. Ең әуелі мектепке керегі білімді педагогика әдістемесінен хабары мол оқта білетін мұғалім деген болатын. Біліп жүремінге өтініш жазыламыз. Осы видеоға лайк басамыз.